Сәлем достар, бүгін сіздерге қалай қамырға қол тигізбей жұқа және біркелкі етіп жаюды үйретейін. Білесіздер, қамыр кішкене қаттылау үйленген болса, ол жаюға өте ыңғайлы болады және зуаламызды жаюға жақсылап дайындап аламыз. Үстін басып, оқтаумен кішкене жайыңқырап аламыз. Ал енді үлкен оқтауымызбен жая берсек болады. Мұқият қараңыздар, қамырға мүлдем қолыңызды тигізбей тек оқтауды ғана айналдырасыз. Басында қамыр кішкентай кезінде 2 рет, 3 рет қана айналдырасыз, ал қамыр үлкейген сайын айналдыруды көбейте бересіз. Мұнда мен қамырым уже үлкейіп қалды және айналдыруды да мен көбейте беремін. Осылай қолыңызды тигізбей біркелкі жұқа етіп қамыр жаюға болады. Қамыр жаюды жақсылап үйренгеніңізше осы әдіспен жайсаңыздар болады. Қараңыздар, қандай біркелкі болып шығып жатыр. Қамырымыз біздің үлкейіп қалды. Енді тынбай оқтауды айналдыра берсек болады. Қолыңызды мүлдем қамырға тигізбейсіз, тек оқтауды айналдыра бересіз. Осылай біркелкі етіп, жұқа етіп қамыр жаюға болады. Қараңыздаршы, қандай керемет шықты. Және бұл қамырдан мен осындай классикалық және көк пиязбен қаттамаларды жасап шықтым. Мен YouTube арнамда бар, көрсеңіздер болады. Сіздерге пайдалы болды деген ойдамын. Соңына дейін қарағаныңызға рахмет.